Түркістан облысында 2022 жылдың 1-ші қаңтарындағы жағдай бойынша 831 елді мекеннің 457-сі табиғи газбен қамтылған. Бұл елді мекендегі халық саны мен есептегенде 1 529 000 тұрғын көгілдір отынға қол жеткізді деген сөз. Қазіргі таңда тұрғындарды толық газбен қамту үшін аймақта тағы да магистралды газ құбырын салу жоспарланып отыр. Бүгінгі таңда облыс табиғи газды Бейнеу, Бозой, Шымкент магистралды газ құбырынан тұтынуда біздің облысымыз. Оған қоса Қазақгаз акционерлік қоғамы тарапынан Бейнеу-Бозой-Шымкент магистралды газ құбырының екінші линиясын салуға техникалық экономикалық негіздемесін әзірлеуге Қазақстан Республикасының энергетика министрлігімен келісілуде. Облыста 31 бірлік автоматтандырылған газ тарату станциясы АГТС қысқаша қолданыстағы және 5 АГТС құрылысы жүргізіліп жатыр. Биыл облыста 69 газ нысанының құрылысына 15,9 миллиард теңге бөлінген, қазір соның ішінде жоспар бойынша 9 нысан пайдалануға беріледі. Қалған 60 жоба 2023 жылы жалғасын таппақ, сондықтан өңір басшысы жауапты органдарға газ орнату жұмысына тиянақты қарауға тапсырма берді. Газ келгеннен кейін үйге кіргізуге бөлек ол мәселе бар. Қарап, мониторинг етіп, әрбір нысанға кім жауапты, қандай уақытта беріледі, қандай іс атқару керек екен деп жазып шығу керек таблица күйінде, сосын оны бекітеміз. Бүгінде Түркістанда құрылыс аяқталған, жаңа нысандарда газбен қамту шаралары жүргізіліп жатыр. Алайда тұрғындар үйлерін тек жылыту маусымы жақындағанда ойлап, құзырлы органдарға қазан айында келіп жүгінеді екен. Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамы Түркістан өңірлік филиалы директорының айтуынша, уақыттың тығыздығына қарамастан мамандар мәселені барынша тездесіп шешуге тырысып жатқан көрінеді. Жаз кезінде адам келмейді. Бізде мынау центр обслуживания населения жұмыс істейді. Осы Бекзат Саттархановтағы біздің ғимаратымыз бар, Қазтрансгаз аймақ жалдап отырамыз. Соның бірінші этажында бізде халыққа қызмет көрсету, жаңағы именно газ бойынша жұмыс жасайды. Сол жерде жаз кезінде адам келмейді. Ал қыста қалғанда адам саны көбейіп кетеді. Бірақ біздің жаңағы өндірістік техникалық бөліміміз адам саны сол қалпы қалады, сол себепті кейде үлгермей қаламыз. Енді мынау штраф мәселесі бойынша көптеген нысаналар құжаттары жоқ, не АПЗ-сы жоқ, не жаңағындай техникалық құжаттары жоқ. Сол себепті жаңа әкімшілікпен ол да мәселе көтеріліп, жаңағы біз хотя бы эскиздік жобалық құжаттарымен жаңа архитектураның қолы жаңа мөрі басылса солай қабылдап отырмыз. Сондай-ақ аппарат отырысында облыс тұрғындарының әлеуметтік жағдайы да сөз болды. Атап айтқанда, өңірде тұрмыстық зорлық-зомбылық фактілері бойынша 2000-нан астам іс сотқа жолданған. Әкімшілік істердің 64% сотта тараптардың татуласуымен қысқартылған. Қазіргі таңда отбасындағы күш көрсету жағдайын азайту мақсатында жаңа жоба құру қолға алынған. Қазақстан Республикасының бас прокуратурасының отбасындағы зорлық-зомбылықсыз Қазақстан пилоттық жобасы ретінде жастар ресурстық орталық жанынан әлеуметтік-психологиялық сүйемелдік қызметтік сектор ашылған болатын. Сектордың негізгі міндетін мақсаты тұрмыстық зорлық-зомбылықтың құрбаны болып күйзеліске дағдарысқа түскендерге жағдайын жасап, оларға балаларына психологиялық әлеуметтік көмек көрсетіп, тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу, білім насихаттау арқылы тұрғындардың құқықтық санасын деңгейін көтеру болып табылады. Сектор жергілікті ішкі істер бөлімі, прокуратура, сот, денсаулық сақтау, жұмыспен қамту бөлімшелерінің тығыз байланысын жұмыс жүргізіп келеді. Биылғы жылдың 9 айында секторда барлық аудандар бойынша 1028 адам қызмет көрсетілді. Оның ішінде 55% әйелдер, 24% кәмелетке толмағандар, 15,8% ерлер, 3,7% қарт адамдар қызмет көрсетілген. Айта кетейік, облыста 2025 жылға дейін әрбір қала мен ауданда отбасын қолдау, отбасылық жанжалды шешу үшін 234 отбасын қолдау орталығы ашу жоспарланған. Әсел Мәлік, Александр Крапивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.